Кеш жарық жетісу арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Жадыра Медетбек алдымен аңдатпа. Азық-түлік қауіпсіздігі басты мәселе. Облыс әкімі жиын терімде жүрген шенгелділік диқандардың тыныс-тіршілігімен танысты. Инватакси қызметі ауылға да жетті. Мүмкіндігі шектеулі жандар енді арнайы көлікке мінеді. Аладо Баламана футболдан жасөспірімдер арасындағы облыс чемпионаты басталды. Алматы қаласын азық-түлікпен қамтамасыз етуші басты донорлық аймақ Алматы облысы. Алып шахардың маңында азық-түлік белдеуін қалыптастыру ісінде жетісулық жеремген дихандар мен мал баққан шаруалардың еңбегі орасан. Алматы облысында қазіргі таңда ауыл шаруашылығына қолайлы алқаптардың барлығы игеріліп жатыр. Мәселен, Қапшағай өңірі бойынша бау-бақшаға қолайлы 11 мың гектар жердің 9 мың гектары пайдаланылады. Өңір шаруалары ала жаздай күтіп баптаған көкөніс пен жем-шидек гектерден берекелі өнім алып жатыр. Бүгін Алматы облысының әкімі Амандық Баталов аймаққа арнайы барып, күзгі жиын терім науқанының барысымен танысты. Шенгелдірдің пияз Алматы облысындағы басты брендтің бірі. Облыс түгілі республика жұртшылығына танымал. Бір ғана Шенгелді ауылында пияз өсірумен айналысатын ірілі ұсақты 120 шаруа қожалығы бар. Қапшағай аймағындағы сапарын облыс басшысы осы пияз алқабынан бастады. Қара жерден көк пияз өндіріп отырған көп кәсіпкердің бірі Қуаныш Додаев. Жылда мол өнім алатын бағбан биыл жер көлемін 50 гектарға арттырды. Оның 12 гектары израильдік тамшылатып суғару жүйесімен жабдықталған. Суды деміл-деміл ішкендіктен биыл өнім мол дейді кәсіпкер. Тегеурінді техниканың көмегімен қазіргі күні пияз жинау жұмыстары жүріп жатыр. Облыс әкімі Амандық Баталов топырақ құнарлығын, жалпы жер көлемі мен егістікті суару жүйесін сұрастырды. Ирригация жүйелерін қалыпқа келтіруде нендей жұмыстар істелгенін анықтады. Ал өкімет тарапынан мына субсидиялар төлеп жатыр. Жыл сайын оны әр жаңағы неге алып отырмыз субсидиямызды. Көмек бар. Мына пияздан биылғы күтіп отырған өзіміздің ойымыз гектарына 70 тоннадан пияз алсақ деп отырмыз. Жұмысшылардың жалақыларын айта кетсек, бәрі осы Шенгелді өңірінен келіп жұмыс істеп жатыр. Жалақылары ең азы 60 мыңнан алады. Облыс басшысы осы сапарында Кербұлақ ауылындағы Нурагро мен Қанат серіктестіктерінің көкөніс алқаптарын аралап көрді. Нурагро өз иелігінде 210 гектарға картоп пен пияз еккен. Серіктестік тамшылатып суғару әдісін белсенді қолданып келеді. Соның арқасында алынатын өнім көлемі ұлғайды. Алайда бұл әдісті өзге шаруалар қолдануға мүмкіндігі бола бермейді. Өйткені қомақты қаржы керек. Сол себепті суармалы жерлердің тоған арықтары мен жасанды су арналарын қалыпқа келтіру керек. Осы мәселеге қатысты облыс басшысы салаға жауапты мамандарға нақты тапсырма жүктеді. 5 миллиардов теңге чисто на ирригационной сети, не дожидаясь казвархоза, сами начнем. Только, Сергей Александрович, вы подберете именно те, где отдача есть, именно где надо в первую очередь. Эффективность, да. Эффективность, я такой. А в целом, я сказал, на 15 миллиардов сделайте, вот. А ежегодно по 5 миллиардов. Қапшағай өңірінде өсірілетін көкөніс пен жем-шидекке халықтың сұранысы жоғары. Мысалы, өткен жылы жергілікті шаруалар Ресейге 2000 тонна пияз экспорттаған, Алматы қаласында арзан әрі табиғи таза өніммен қамтамасыз етеді. Сондықтан өңірде өнімді сақтайтын қойма салу мәселесі туындаған еді. Нурагро серіктестігінің 10 мың тонналық көкөніс қоймасына таяуда жаңа қондырғылар орнатылыпты. Әкім жұмыс сапары барысында осы кешенді аралап көрді. Жаңа құрылғылардың әлеуетімен танысып, диқандар жұмысына сәттілік тіледі. Алмас Садуақас, Аманжол Жөнкешев, Степан Мерешко, жетісу арнасы Қапшағай өңірінен. Облыс басшысы алқаптарды аралап жүргенде қала әкімі ғарышпен тілдесті. Бүгін сапарының дәл 7-ші күнінде жерлесіміз Айдын Айымбетов мінген ғарыш кемесі Қазақстанның тұсынан өтіпті. Дәл осы бір сәтте ғарышкер спутниктік байланыс арқылы Талдықорған қаласының әкімі Ермек Алпысовқа хабарласқан. Ғарыштан соғылған қоңырау түскі сағат 13:41-де болған. Айдынның көңіл-күйі жақсы. Барша жетісулықтарға, талдықорғандықтарға ыстық сәлем айтты. Ғарыштан көз тастағанда туған өлкенің алқабы мен атырабы алақандағыдай әрі жап-жасыл болып, өте әдемі көрінеді деді. Дейді Ермек Амантайұлы. Айтуынша, ол жұлдызды жерлесімізге жерге аман оралуды тілеп, 26:42 күні өтетін қала күні мерекесіне шақырыпты. Ғарышкер Амандық болса, сапардан кейінгі кешенде оңалту шараларынан соң міндетті түрде Талдықорғанға келуге уәде берген. Біз ел мақтанышына айналған жерлесімізді барын сән-салтанатымен лайықты қарсы алуға дайынбыз, дейді қала басшысы. Бүгін бүткіл жетісулықтарға талдықорғандықта үлкен бір тоғым сый болды. Ғарыштан
біздің жерлесіміз Айым Айымбетов үлкен сәлем жолдап қала күн аясында қарсаңында бүкіл талдықорғандықтарды, жетісулықтарды қала күнімен құттықтап, сол ғарыштан жетісудың алқабы Талдықорған қаласы арнайы ерекше бір әдемі болып көрінетін деп жеткізіп жатыр. Бүткіл жетісулықтарға, талдықорғандықтарға келе жатқан қала күні құтты болсын деп барлықтарына зор денсаулық, амандық, жақсылық тіледі. Осы сәтті пайдаланып, мен біздің жерлесімізге үлкен сәлемімізді жолдап, бүткіл талдықорғандықтардың атынан келе жатқан қала күні 26 қыркүйекте болатын үлкен мерекеге шақырдым. Аман есен елге жерге оралып, денсаулық тілеп, біз оны күтеміз деп, біз онымен мақтанамыз деп, мақтан тұтамыз деп, осындай жерлесіміз, үлкен белгілі азаматымыз, үлкен осындай қаһарманымыз бар екенін жеткіздім. Мемлекеттік сыбаға бағдарламасы Алматы облысында қарқынды жүріп жатыр. Кейбір өңірлер жыл басынан бері бөлінген қаражатты толықтай игеріп үлгерді. Соның бірі Ақсу ауданы. Бір ғана Қызылағаш ауылында биыл үш шаруа қожалығы сыбаға бағдарламасына қатысып несие алды. Сыбағадан сыбағасын алған кәсіпкерлердің шаруашылығымен тілшіміз танысып келді. Тұрсынбай шаруа қожалығының құрылғанына 4 жыл болған, негізінен сиыр өсіретін. Биыл сыбаға бағдарламасы бойынша 12 миллион теңге алып, 180 бас ірі қара сатып алды. Барлығы асыл тұқымды. Шаруа қожалығы сонымен бірге құлан жобасына да құжат өткізген. Жақында ол бойынша 15 миллион теңге бөлінді. Бұл қаражатқа кәсіпкерлер асыл тұқымды жылқы сатып алып, қамбар ата тұқымын көбейтпек. Тұрсынбай шаруа қожалығында 1-2 жыл мөлшерінде жұмыс жасап қалдым. Қазіргі негізгі алдағы қойған мақсат жаман емес. Бәрі жүріп жатыр алдыға. Енді келешекте жағы алтын асық деген жобамен осындай соған жетсек па деп ойлаймыз. Енді құлан программасымен өзіне жылқыларды өсіріп осы келешекте бір осы елбасы беріп жатқан көмекпен бір 50-55 бастай мөлшерінде жылқы алсақ па дегенбіз осы жақын арада. Енді соны мақсаттап отыр. Қызылағаштағы іргелі шаруа қожалығының бірі Ералы серіктестігі. Бұл кәсіпорынның мақсаты аудан халқын сапалы сүт өнімімен қамтамасыз ету. Бірақ осыған дейін қаражаттың тапшылығынан аздап қиналатын. Енді сыбаға бойынша бұларда өз сыбағасын алды. Мемлекет бөлген 16 миллион теңгеге кәсіпкерлер біріншіден мал басын көбейтпек, екіншіден мал бордақылау кешенін салмақ. Біз осы мемлекеттен 16 миллион жарым ақша алдық. Енді алдағы бағытта осы мал санын көбейтіп 150-200 бас мал қойып осында бордақылап осы ауылдағы адамдар жұмыспен қамтамасыз еттік. Соған жұмыс жасап жатырмыз қазір. Ақсу ауданында мемлекеттік бағдарлама бойынша несие алам дегендер көп, бірақ ол қаржыға кез келгеннің қолы жете бермейді. Себебі 1 миллион теңге несие алу үшін банкке құны 2 миллион теңгелік кепілзат қою керек. Ал шаруа қожалықтарының көбі шағын болғандықтан қаражаты тапшы, қолы қысқа. Ниет білдірген адам көп, бірақ документтер өте залог жетіспейтіндіктен көп адам алмай отыр. Бірақ енді қазір жанында келген басшылар, Қазагрофинанстың басшылары көмектесеміз жатыр. Енді былтырдан бері екі программа қолданды алдық. Біреу 14 миллион, біреу 16 миллион. Енді қазір біздің программа Қызылағаш бойынша біз енді бәрі неден өткізіп болдық. Енді алтын асық қана қалды орындаудың. Орындалады деп отырмыз. Ақсу ауданы бойынша 2,5 мың шаруа қожалығы бар. Олардың дені мал шаруашылығымен айналысады. Бүгінде ауданда сыбаға құлан бағдарламалары бойынша бөлінген қаражат толық игерілді. Ал қой өсіруге арналған алтын асық жобасын әзірге 25% ғана іске асқан. Енді жергілікті билік шаруалармен бірлесе отырып, бұл мәселенде шешімін таппақ. Мадина Берікқызы, Айбек Ақшолақов, Жетісу телеарнасы, Ақсу ауданынан. Қазақ хандығына 550 жыл. Алакөл ауданында әкімдік пен Алакөл жастар дарабозы жастар қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Жиында Қазақ хандығының тарихы жайында баяндамалар оқылып, ой-пікірлер айтылды. Сондай-ақ жыл бойы осы атаулы датаға орай өткен іс-шаралардың қорытындысы шығарылып, үздіктер марапатқа ие болды. Қадырхан Үсіпхан осы бір мәслихатты көптен күтті. Ерекше дайындықпен келді. Құры қол келген жоқ. Қазақ хандығының 550 жылдығын арнаған
бірнеше туындысын ала келді. Ол үшін елінің жерінің тарихы өте ыстық. Қытайда туып өскен бауырымыз 2008 жылы Қазақстан құралған. Бірдені жоғары білім алып, суретшілік өнерге ден қойды. Қазір Ынталауылында жастар ісі жөніндегі нұсқаушы болып жұмыс істеп жүр. Шығармашылығы да тасада қалған жоқ. Бос уақытында қылғаламын қолға алады. Мен осында жаңағы Қабанбай батыр өзіміздің дарабозымызды сол кісінің суретіне келдім. Ал жазылып үстінде бір екі шығарма Абылайдың, жаңағы Жәңгір, Қасымдардың суреттерін жазып отырмын. Алла қаласа, тағы да облыстарда, тағы да іс-шаралар өтеді. Сол кезде сол орындарға қатыстырамыз. Ұлт тарихына арналған мәслихаттан кітапханашылар да тыс қалған жоқ. Олар тарихи шығармалардың көрмесін ұйымдастырды. Кітапхана қызметкерлерінің сөзіне сенсек, қазір ел арасында қазақ тарихына деген қызығушылық жоғары. Әсіресе жастар ғылыми зерттеу жұмыстары мен тарихи әдебиеттерге тапсырыс береді. Жұртшылық кітап көрмесін тамашалаған соң мәдениет үйінде жиналып, Қазақ хандығы жайлы деректі фильм көрді. Конференция негізгі мақсатына жетті деп ойлаймын. Бүгінгі баяндамашы ретінде үздік ауданның спикерлары аудан әкімінің алғысымен марапатталып, өзінің көкейтесті мәселелерін қабылдап, конференция жұмысында қарар қабылданды. Осы қарарды біз жыл аяғына дейін іске асырып, 16 желтоқсан тәуелсіздік мерекесінде қорытындысын шығаруға жоспарлап отырмыз. Қазақ хандығын құрудың өзі үлкен бір жағдай болған болатын. Өйткені бұлар Дешті Қыпшақтан бөлініп шығып, яғни Әбілқайыр хандығына барғандығы, Әбілқайыр хандығынан өздері қыпшақтар бөлініп, жаңағы көшпелі өзбектер деп аталуы. Көшпелі өзбектерден кейін жаңағы осы 1428 жылы бөлініп шықты, содан бастап жаңағы 1465 жылы Қазақ хандығының құрылуына тура жаңағы дәлме-дәл келіп тұр. Осы жайында көп мәселелер айтылды. Жыл басталғалы Қазақ хандығының 550 жылдығына орай Алакөл ауданында ондаған шара ұйымдастырылды. Әндер байқауы, ғылыми жұмыстар конкурсы, экспедиция, ақындар мүшәйрасы кездесулер өтті. Бүгін осы шаруаларға аса белсенділікпен атсалысқандар аудан әкімінің алғыс хатына ие болды. Қарлығаш Қайпекова, Қанат Қастұрғанов, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Қыркүйектің соңғы жексенбісінде қазақстандықтар еңбек күнін атап өтеді. Бұл мереке күнтізбеге елбасының 2014 жылғы жарлығына сәйкес енгізілген болатын. Экономиканың сан саласында табысты тер төккендерді еңбек ардагері медалімен марапаттау үрдісі де қолға алынды. Игі бұл идеяны қуана құптағандардың бірі кербұлақтық Дәулеткелді Нұржаубеков қария. Саналы ғұмырын ауыл шаруашылығын өркендетуге арнаған ол қоғамда қарапайым еңбек адамдарының мәртебесі артқанын қалайды. Дәулеткелді қария табаны күректей 40 жыл механизатор болған, жер жыртқан, егін орған, нан болса әнде болады деп ұрандатқан аға ұрпақ өкілі. Кербұлақ ауданына қарасты Жоламан ауылында еңбек етіпті. Еңбек қызылту Ленин ордендерінің егері. 5 жылдық жоспарды 3 мәрте асыра орындап, еңбек озаты атанған. Социалистік еңбек жарыстарының бірнеше дүркін жеңімпазы. Бүгінгі буынға беймәлімде құнсыз марапаттар. Әйтсе де дәл осындай құрмет қошемет бізді еңбекке құлшындыра түсетіндей қария. 40 жыл механизатор болып істедім. Содан қиындығы болды, оның қуанышы да болды, мақтанышы да болды. Егіннің басында қондық, балаларға нан өсіру үшін жер де жүрдім, жер жүртқанда. Бірінші орын алып жүрдім, ылғи да. Мен орындамаған күнім болған жоқ. Жастарға айтар тілегім де сол. Нанның қадірін білсең, еңбек істесең, бәрі де болады. Еңбек үстемдік еткен елде ғана табыс, молшылық, береке тұрақтайтындығын аятқан анада жақсы білет. Жастайынан еңбекпен ержетті. Тұрмысқа шығып, балалы шағалы болғанда да жұмыстан қол үзген жоқ. Қырманда астық тазалады, қой қырқысты, жүн сұрып тасты. Еңбектері елеусіз қалмағандығын айтады. Ол уақытта еңбектің адам бағалайтын кәдімгідей. 8-ші март болсын, ден механизатор болсын, қу береді, қызыл ту кәдімгідей. Крамыты беретін, премеге машине беретін, кілемдер беретін, ақшадай беретін. Сөйтіп, соны алғанша біз қуанып тұратымыз, не береді екен мына шалымызға деп. Қос қария тәуелсіз тірлікке тәубе етіп отырғандар қатарынан 8 баласы 8 түрлі салада жұмыс жасап жатыр. Мәнсапқор емес, еңбекқор етіп тәрбиеледік дейді. Оларды да өздері секілді озат атануға талпындырып отыратындықтарын айтады. Мен ата-анамды мақтан тұтамын. Берекені еңбекпен тапқан адамдар. Біз үшін бұл кісілер өнеге көзі, ұзақ өмір сүрсе екен деп тілеймін. Қазір Дәулеткелді қария қалада кенже ұлының қолында тұрып жатыр. Еңбек мерекесінде Жоламан жаққа барып қайтқысы бар. Туып өскен жерін, Ақ Еділ елін сағыныпты.
Гүлжанат Мақылжанова, Айдос Қалиев, Жетсу телеарнасы. Жаңа оқу жылының басталуымен бірге балалардың қатысуымен болатын жол апаты жиілейді. Осы келеңсіздіктің алдын алу мақсатында Алматы облысында 42-тің 1 мен 10 аралығында абайлаңдар балалар науқаны жүріп жатыр. Оның аясында өңірдегі барлық мектеп оқушыларына жолда жүрудің ережесі түсіндіріледі. Алматы облыстық ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасы мен қос қанат жетісу қоғамдық бірлестігі қолға алған шараның бірі бүгін Қаратал ауданында өтті. Мамандар балаларға жол жүру ережесінің қыр-сырын түсіндіріп, ақыл кеңесін айтты. Сонымен қатар балақандарға естелік сыйлықтар мен ақпараттық парақшалар таратылды. Жалпы жыл басынан бері Алматы облысында балалардың қатысуымен болған 181 жол көлік оқиғасы тіркеліпті. Соның салдарынан 24 жеткіншек қыршын кетіп, 200-ге жуық балақан жарақат алған. Мамандардың айтуынша, бүгінгідей ақпараттық насихат шаралары осындай келеңсіздіктерге тосқауыл болмақ. Бұл шара тек балалар үшін ғана емес, үлкендерге де арналғандығын айтып өту керек. Әкімшілік полиция басқармасының қызметкерлері автокөлік жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерді тоқтатып, жол жүру ережесінің маңыздылығын ескертті. Жұртшылық та шараның мән-мазмұнын толық түсінеді. Коррупция біздің ортақ жауымыз. Бүгін Алматы облыстық жол полицейлері Талдықорған қаласын аралап, осындай жазуы бар үнпарақ таратты. Әрі көлік жүргізушілеріне сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бойынша кеңестерін айтып, қоғам дертімен бірлесіп күресуге шақырды. Жемқорлықсыз жол қауіпсіздік кепілі атты шараны облыстық жол патрульдік полициясы мен жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі бірлесіп ұйымдастырған. Шара барысында 100-ден аса ақпараттық парақшалар үлестірілді. Жалпы Алматы облысында жемқорлықпен күрес қарқын алып тұр. Жыл басынан бері жемқорлықтың алдын алу мақсатында 155 шара өткізілген. Негізгі бұл ұйымдастырып отқан шараның мақсаты жол қауіпсіздігі, ең бастысы жол қауіпсіздігі бойынша жемқорлықсыз жол, жол патрульдік полициясының және мемлекеттік қызметшілердің оң имиджін қалыптастыру, жүргізушілер арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізу, жемқорлыққа қарсы бағытта осындай іс-шараларды көптеп ұйымдастыру болып табылады. Елімізде сыбайлас жемқорлыққа қарсы жаңа заң қабылданды, ал Қазақстанда барлық заңдар бірыңғай порталға жинақталады. Осы және өзге де ақпараттар тілші топтамасында. Елімізде сыбайлас жемқорлыққа қарсы жаңа заң қабылданбақ. Онда түрлі институттарды енгізу жолымен бүкіл қоғамды жемқорлыққа қарсы тәрбиелеу, мониторинг жүргізу секілді тың тетіктер қолға алынбақ. Бұл туралы ақшта ресми сапармен жүрген еліміздің мемлекеттік қызметшілері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің төрағасының орынбасары Алек Шпекбаев мәлімдеді. Вашингтонда ведомство басшысы Федералды тергеу бюросы және әділет министрлігінің бірқатар лауазымды тұлғаларымен кездесті. Алек Шпекбаев америкалықтарға Қазақстан үкіметінің жемқорлықпен күрес жолында атқарып жатқан жұмыстары жайында баяндады. Ал World Justice Projects ұйымының бас директоры Алехандро Понспен болған кездесуде тараптар Қазақстан президентінің жарлығымен әзірленген 2015-2025 жылдарға арналған жемқорлыққа қарсы стратегияның мән-маңызын талқылады. Алек Шпекбаевтың айтуынша, құжатта мемлекеттік қызмет, сот, құқық қорғау органдарындағы жемқорлықты жою, мемлекет және жеке серіктестіктегі жемқорлыққа тосқауыл қою, қоғамдық бақылау, шет мемлекеттермен әріптестікті күшейту тәрізді негізгі бағыттарға басымдық берілген. Қызмет көрсетуге байланысты тағы бір жаңалық. Бұл жолы қазақстандықтар министрлердің қызметі туралы есебін тыңдауға мүмкіндік алады. Бұрын халық алдында тек әкімдер есеп берсе, енді үкімет мүшелері мен мемлекеттік органдардың, тіпті ірі оқу орындарының ректорлары да есеп беруі мүмкін. Парламент мәжілісінде ақпаратқа қол жеткізу туралы заң жобасын таныстырған депутат Мәулен Әшімбаев осылай деді. Ол сонымен қатар елде заңдардың бірыңғай порталы ашылатынын айтты. Интернет ресурс өзге ақпарат көздеріне қарағанда жедел жаңарып тұрмақ. Әрі ашық үкімет порталы барлығына қол жетімді болады. Портал аясында ашық бюджет ресурсы арқылы мемлекет қаржысының игерілу барысы да жарияланбақ. Балаларға арналған анимациялық фильмдер қатары тағы бір сүбелі туындымен толығады. Сақ киностудиясының Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған Қазақ елі толықметражды мультфильмі балаларды тарих әлеміне жетелейді. Бұл туынды Керей мен Жәнібектің бала кезінен бастап ер жетіп ел басқарып Қазақ хандығын құрғанға дейін өмір жолын суреттейді. Фильмде Қазақ жерінің әсем табиғаты, сол замандағы Жібек жолы бойында орналасқан Сауран, Отырар, Сығанақ тәрізді ірі қалалар үшті формат арқылы қызықты етіп көрсетіледі.
Көркем туындының кеңесшісі тарих ғылымдарының докторы Жамбыл Артықбай. Ал әдеби кеңесші жазушы драматург Дулат Исабеков. Фильмнің мақсаты балалардың тарихты біліп, тарихи тұлғаларға еліктеу арқылы өз отанының патриоты болып қалыптасуына ықпал етеді, дейді фильм авторлары. Топтаман дайындаған Айгерім Серқанқызы, Жетісу телеарнасы. Франциялықтар босқындарды қолдау мақсатында ереуіл ұйымдастырды, ал таяу шығыс жұртшылығын құмды дауыл әбігерге салды. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Парижде мыңдаған адам ереуілдетіп жатыр. Олар бұл шараны мигранттардың құқығын қорғау үшін ұйымдастырған. Басты талабы соғыс пен аштықтың кесірінен туған елдерінен безген адамдарды лайықты қарсы алу. Сонымен бірге олар босқын мәртебесін алу тәртібін анықтайтын Дублин келісім шартын қайта қарауға шақырды. Жиналғандардың пікірінше осы бағытта дұрыс саяси шешімдер қабылдау үшін билік көпшілік алдында арнайы тыңдаулар өткізуі тиіс. Таяу шығыс елдерінде құмды дауыл соқты. Соның салдарынан Ливанда екі әйел қаза болды. Оларға дем жетпей жан тапсырған. Осындай белгілермен ауруханаға түскендер саны мыңға таяп қалды. Сонымен қатар құмды дауылдан Сирия халқы да зардап шегіп отыр. Онда 6 адам көз жұмған. Әсіресе соғыс жүріп жатқан елде үйінен айырылып босқындарға арналған қауқарсыз шатырларда тұрып жатқандардың жағдайы қиын болып тұр. Осы аймақтағы Израильде де ондаған адам естерінен танып, жүрек талмасына ұшырап ауруханаға жеткізілді. Көптеген өңірде көлікпен тіпті жаяу жүру мүмкін емес, себебі күшті жел көтерген құм түк көрсетпейді. Израиль синоптиктері дауыл ауасы қатты ластанған аймақтарда жететіндіктен улы заттар әкелуі мүмкін деп ескертіп отыр. АқШ-тың Лас-Вегас әуежайында жолаушылар ұшағы отқа оранды. British Airways әуе компаниясы Boeing 777 лайнері көкке көтерілген кезде өртенген. Әуежай өкілдерінің мәліметінше екі адам жарақат алған. Жалпы Лондонда бара жатқан әуе кемесінде 159 жолаушы мен 13 экипаж мүшесі болған. Төтенше оқиғадан кейін шақтағы барлық адам шұғыл түрде шығарылып, әуежай терминалына жеткізілді. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Алдын ала мәлімет бойынша от ұшқыны қозғалтқыштардың бірінен шыққан. Ливан студенттері эргономикалық төсек жасап шығарды. Оның өзгелерден ерекшелігі күн батареялармен жұмыс істейді. Сондықтан көл бетінде демалып жатып та қалта телефонын қуаттауға болады. Штөсектің жылу оқшаулайтын арнайы бөлігі де бар. Оның ішіне салынған сусын ұзақ уақыт бойы салқын күйінде тұрады. Жоба авторларының айтуынша, төсекті жағажайдан бөлек қайықта, табиғат аясында шыққанда тіпті үйдегі аулада да қолдануға болады. Топтаманы дайындаған Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы. Инватакси қызметі ауылға да жетті. 12 тамыздан бастап арнайы қызмет Алматы облысының Жамбыл, Көксу және Кербұлақ ауданында іске қосылды. Мүмкіндігі шектеулі жандарды діттеген жеріне тегін жеткізетін көліктерді тілшіміз көріп келді. Аслан Танабай бірінші топтағы мүгедек. Алматыда оқып жүріп оқыстан құлап мертігіп қалды. Содан бері арбаға таңылған балаң жігіттің арманы асқақ. Мүгедектігіне қорланып үйінде отырып қалған жоқ. 3 жылдан бері ел қатарлы білдексіп анып еңбек етіп жүр. Бірақ жұмысына барып келу оңай емес. Енді Асланның іздегені табылды. Қаладағы да инватакси шақырып алып, қалаған жеріне барып келеді. Инватаксидің шыққаны өте жақсы болды. Жұмысқа барып келу оңайға түсті. Жаңағы бұрын таксимен жүресің, қазір тегін өте пайдалы, ыңғайлы. Келіп кетуге де, мініп түсуіңе де, коляскамен жүрген кездерім болды. Такси болмай қалған кезде кейде кемей қалады уақытысымен, сондай кезде жаяу барасың. Кербұлақ ауданында 1372 мүмкіндігі шектеулі жандар бар. Олардың тең жартысы өздігінен жүріп тұра алмайды. Бірақ әзірге оның 12-сі ғана инватаксисті қолданып жүр. Мұқтаж жандардың өтінішін Сарыөзек кентіндегі Дос қоғамдық бірлестігі қабылдайды. Қажет болып жатса мүгедек жандарды жұмыс бабымен Алматы мен Талдықорғанға да тасымалдауға әзір. Мына инватакси қызметі әлі келгенге дейін мүмкіндік шектеулі азаматтар әсіресе қиналған. Көбісі жүріп тұру қиын болған, біреуісі коляскада болғандықтан олар такси қызметін пайдалануы керек болған, біресе басқа адамдарды өтініш жеткізіп, шақыртып жұмыс қапауырына өтініш жеткізген. Қазір инватакси жұмысымен жүргелі бері олар өздері қуанып атыр, алғысын айтып атыр. Міне тегін жүргендіктен жұмысымызға да баратын жерімізге де оңай барып жеңіл барып атырмыз. Мында бір алғыс айтып атыр.
Жалпы елімізде инватаксист қызметі жүйеленіп келеді. Осы күні республика бойынша мүгедектер тасымен айналысатын 110 көлік бар. Олар күніне 500-ге жоқ тапсырыс қабылдайды. Тек биыл бұл жүйені жетілдіру үшін ел бюджетінен 500 000 теңге бөлінді. Оның тең жартысы Алматы облысының еншісіне тиіп отыр. Оның себебі біреу. Жетісу өңірінде еңбекке қабілетті 20 мүгедектің 62% жұмыспен қамтылған. Яғни оларға көлік керек. Мәулен Әнербаев, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Бүгін орталық коммуникациялар қызметінде энергетика вице-министрі Ұзақбай Қарабалиннің қатысуымен баспасөз мәжілісі өтті. Брифингте қандай мәлімдемелер жасалғанын әріптесім Арайлым Таңатарқызынан білейік. Арайлым, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Жадыра. Брифингте энергетика вице-министрі өткен 8 айға қорытынды жасап, ел экономикасына байланысты журналистердің қойған сұрақтарына жауап берді. Құрметті көрермендер, осы және өзгеде экономика жаңалықтарын бірер секундтардан соң баяндайтын боламыз. Қазақстан 8 ай ішінде 53,4 миллион тонна мұнай өндірді. Бұл мәліметті энергетика вице-министрі Ұзақбай Қарабалин жариялады. Қаралтынның өндірісі саласындағы көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда 0,2% төмендеген. Сондықтан алдағы уақытта әлемдік нарықтағы жағдай бойынша аймақта инфляциялық таргеттеу режимі енгізіледі. Сондай-ақ брифинг барысында Қарабалин қаралтын бағасының төмендеуі бензинге қалай әсер етіп жатқандығын түсіндірді. Вице-министрдің айтуынша, Қазақстандағы жанар-жағармай нарығы Ресейге тәуелді. Еліміз тұтынатын мұнай өнімдерінің 1/3-ін терістіктегі көршімізден аламыз. Сондықтан бағаны біз емес, нарықтағы жағдайға сәйкес сатушы белгілейді. Қыркүйек айынан бастап көрші елден 22 мың тонна сұйық отын әкелінген. Жалпы ішкі нарыққа осы айда шамамен 110 мың тонна жанармай алу жоспарланып отыр. Әзірге бензиннің бүгінгі бағасы өзгермейді. Қазақстан шағын несие беру бойынша Орталық Азияда көш бастап тұр. Микроқаржы халықаралық ұйымының мәліметінше елімізде осы күнге дейін 461 миллион 200 мың доллар шағын несие берілген. Қазақстандағы шағын несие саласының дамуы КМФ ұйымы елеулі үлес қосып отыр. Бүгінде оның клиенттерінің саны 138 мың 500 адамға жеткен. Бұл Орталық Азиядағы ең жоғарғы көрсеткіш. Бізден кейінгі екінші орында 426 миллион 200 мың доллар көрсеткішпен Тәжікстан, ал үшінші сатыда Қырғыз Республикасы тұр. Бұл елдің несие қаржысы 350 миллион доллар. Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің интеграциялық әріптестігі жаңа деңгейге көтерілді. Бұл жайында одақтық үкімет аралық кеңесінде айтылды. Жиынға қатысқан тараптар экономикалық одақтың макроэкономикалық және қаржылық тұрақтылығын қамтамасыз ету барысында пікір алмасты. Сонымен қатар өндірістік салалардың ынтымақтастығын арттыратын келісімдер жасалды. Кеңес мүшелері әлемдегі экономикалық ахуал салдарын әбден зерттеп, тығырықтан шығар жолды бірге іздеуге уағдаласты. Мәселен, Қырғызстан премьер-министрі ауыл шаруашылық және азық-түлік тауарларын әзірлеу саласында қауымдастық құру бастамасын көтерді. Ал Арменияның үкімет басшысы одақ аумағындағы доллардың қолданысын шектеуді ұсынды. Бұл ұсыныстар алдағы уақытта талқыланады. Әзірге тараптар дәрігерлік препараттарды келер жылда бастап ортақ нарыққа шығаруға келісті. Алматы қаласының индустриалдық аймағы жаңа жобалармен толығады. Жобаның жалпы құны 62 миллиард теңге. Қомақты қаржы машина жасау, құрылыс заттарын шығару, жиһаз және фармацевтикалық салаға бағытталмақ. Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбектің пайымдауынша, мақұлданған жобалар аясында әлемдік сұранысқа ие тауарлар өндіретін кәсіпорындар мен зауыттар іске қосылады. Нәтижесінде 3000 адам жұмыспен қамтылады. Мәселен, жоспар бойынша ең әуелі темір-бетон өндіретін зауыт тұрғызылмақ. Кәсіпорын тұрғын үй, балабақша, мектеп құрылысына қажетті барлық материалдарды жасап шығарады. Ал өндіріс көлемін елімізде ғана емес, көршілес Ресей мен Түркменстанда да кеңейтуді көздеп отыр. Бұл зауыттың жалпы құны 2 миллиард теңгеден асып жығылады. Айта кетейік, қолға алынған осындай 22 ірі жоба Алатау ауданындағы индустриалды аймақта орналасады.
Қазақстанда банктен депозит ашқан салымшыларға тенге бағамының өзгеруіне байланысты өтемақы берілді. Осыған байланысты Қазақстан Республикасы ұлттық банк өкілдері салымшыларға өтемақының қалай төленетінін түсіндірді. Депозит иелері өтемақы алу туралы өтінішті 2015 жылдың 1 қазанына дейін жазуы тиіс. Кейін мерзім ұзартылуы мүмкін. Өтемақы 2016 жылы төленеді. Оны теңгемен ақша жинап жатқандар ғана ала алады. Алайда олардың салымы 1 миллион теңгеден аспауы қажет. Сонымен қатар салымдардың банкте болғанына 1 жылдан кем уақыт болмауы керек. Бүгінде банктер 7000 өтініш қабылдаса, оның 4000-ы мақұлданған. Жалпы ипотекалық қарыздарды қайта қаржыландыру бағдарламасы 25 мың адамға арналып отыр. Оның 7000-ы әлеуметтік тұрғыдан аз қамтылған, тұрмысы нашар азаматтар. Ал енді 9-шы қазанға арналған валюта бағамына тоқталып кетейік. Бүгін доллар мен еуро жарыса көтерілді. Дәл қазіргі уақытта ақш долларының теңгеге шаққандағы сатып алу бағасы 248 теңге, ал сату 250 теңге. Еуро 277 теңге 35 тиын болса, сату 280 теңге 50 тиынды құрап отыр. Ал ресей рублі 3 теңге 50 тиын, сату 3 теңге 85 тиын. Бүгінгі экономика жаңалықтары осындай болды. Жадыра, сөз кезегі өзіңізде. Арайлым, рахмет. Ал енді спорт жаңалықтары. Грек-рим күресінің шеберлері мен зілтемілшілеріміз екі қоладан еншілет. Ал Алматыда өтіп жатқан әлем біріншілігінде отандастарымыз Канада мен Өзбекстан құрамасын қапы қалдырды. Ел қоржыны грек-рим күресінен екі қоламен толықты. Ақшта күрес түрлерінен өтіп жатқан әлем біріншілігіндегі екінші жүлдені Алмат Кебіспай ұтып алды. 29 келіге дейінгі салмақта сынға түскен палуанымыз соңғы белдесуінде Беларусь Саслан Дауровтан басым түскен. Қарсыласына еш мүмкіндік бермеген Кебіспаев 2 минутта айқын жеңіске жеткен болатын. Сонымен Қазақстан қоржынында грек-рим күресінен 2 жүлде бар. Естеріңізге сала кетейік, жарыстың алғашқы күнінде 75 келіге дейінгі салмақта күрескен Досжан Қартықовта қола жүлде иеленген болатын. Үшінші орын үшін өткен белдесуде ол әзірбайжандық Эльвин Мурсалиевтан басым түсті. Ауыр атлетикадан жағым жаңалық, Тайландта өтіп жатқан Азия біріншілігінде ел құрамасының қоржынына қола жүлде түсті. 28 келіде сынға түскен отандасымыз Әсем Садықова қоссайыс бойынша 217 келіні еңсеріп, жүлдегер атанды. Әсем жұлқа көтеруде 95 келіні бағындырса, серпе көтеруде 122 келілік зілтемірді еңсерген болатын. Ал бұл салмақта Қытай спортшысы Ли Пинг топ жарса, күмісті жергілікті зілтемірші Кришат Цукана еншіледі. Сонымен қатар 63 келіге дейінгі салмақта өнер көрсеткен Фаина Шиванбаева да үшінші орын алды. Жерлесіміз жұлқа көтеру сайысын 104 келімен екінші орында аяқтаса, серпе көтеруде 125 келімін еңсерді. Сөйтіп, қос сайысының қорытындысы бойынша 229 келіні бағындырған Фаина қола жүлдегер атанды. Су добынан ел құрамасы Канаданы қапы қалдырды. Алматыда 20 жасқа дейінгі жастар арасында өтіп жатқан әлем біріншілігінде жерлестеріміз осылайша өзінің алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Алғашқы кезеңді ширақ бастаған біздің жігіттер қарсыласына адым аштырған жоқ. Алайда бәсекенің екінші кезеңінде белсенген канадалықтар тек өрінді қарсылық танытып, таразы басын теңестіріп кетті. Сөйтіп сайыстың шешуші үшінші бөлігінде қамшы басқан ел құрамасы жеңісті жұлып алды. Қорытынды есеп 16-13. Осыдан кейін отандастарымыз тартысты текетіресте 13-12 есебімен Өзбекстан құрамасын ұтты. Спорт жаңалықтарымен таныстырған Мұрат Мұқашұлы. Алматы облысының былғары қолғап шеберлері республикалық және халықаралық жарыстарда жақсы нәтиже көрсетіп жүр. Ерлер құрамасы Қазақстан бокс федерациясының кубогы үшін өтетін турнирде жартылай финалға жолдама алды. Әйелдер командасы болса Азия біріншілігінен жүлдемен оралды. Жастар арасында әлем чемпионы атанған Гаухар Ермекбай биыл да бабында. Ол жуырда әйелдер командасында өнер көрсетіп, Тайдағы Азия чемпионатының қола медалін иеленді. Осылайша келер жылы жалауын көтеретін әлем біріншілігіне жолдама алды. Қазір Гаухар дүниежүзінің таңдаулы спортшылары жұдырықтасатын күштілер турниріне дайындалып жатыр. Бұл жарыс бір айдан соң Астанада болады. Алдағы уақытта көп еңбектеніп, өзіме керек нәрселерді көбіне шетелдің қыздарымен боксасып, практика жағынан көп нәрсе маған керек екен, сол жағын ұсындым. Алла бұйырса, чемпионат мейрамға барамыз, өзіміз Астанада өтеді. Соған өте жақсы деңгейде дайындалып жатырмын деп ойлаймын қазір. Алматы облысының ерлер құрамасының да аяқ алысы жаман емес. Олар жыл аяғына дейін үш ірі сайысқа қатысады. Алдымен ел құрамасына алынған саңлақтар қазан айында Оңтүстік Кореяда өтетін әлемдік әскери ойындарында ел намысын қорғайды. Одан соң Қазақстан бокс федерациясы кубогының жартылай финалдық командалық кездесулерінде бақ сынайды.
Команда қазір жақсы. Енді жасөспірімдер арасында қазір Санкт-Петербургте болып жатқан әлем чемпионатында облыстың үш баласы бокс ойнап жатыр. Енді келесі жылы болатын жастар арасында әлем чемпионаты бар, ең үлкен жарыстардың. Оғанда бізде үміттіміз жаңағы Матвейчук Олег деген бала дайындалып жатыр. Қыздар арасында өздеріңіз білесіздер, былтыр Музлиман әлем чемпионы болса, Баян Ақбаева күміс медаль алды. Кейінгі жылдары жетісу өңірінің былғары қолғап шеберлері ел құрамасына жиі шақырылады. Байрақты бәсекелерде боксшыларымыз намысты қолдан бермесіне бапкерлер кәміл сенеді. Жарқын Нұрланұлы, Жайық Құрманбаев, жетісу телеарнасы. Талдықорғанда футболдан жасөспірімдер арасында Алматы облысының чемпионаты басталды. Оған жетісу өңіріндегі үздік деген 8 команда қатысып жатыр. Бұл спорттық шара ел біріншілігіне іріктеу болып есептеледі. Облыстық чемпионат 2001 жылы туған саңлақтарды қамтыған. Болашағын футболмен байланыстырған өрендердің жарыста аянып қалмасы анық. Өйткені алаңда үздік өнермен көзге түскен спортшы өңірлік құрама сапына алынып, Қазақстан чемпионатында бақ сынайды. Ел біріншілігі қазан айында Шымкент қаласында өтеді. Жиналған 8 команда Болашақ стадионында 3 күн бойы мықтыларын анықтайды. Олар 2 топқа бөлінген. Бұл тізімде жарыстың бас жүлдесінен басты үміткерлерді даралап айту қиын. Бапкерлердің пікірінше негізгі мақсат жастардың шеберлігін арттырып, өзара тәжірибе алмасу. Негізгі біздің мақсатымыз осы балаларды тәрбиелеп, үлкен жолға түсіріп, осы өсіріп, ары қарай жетісу командасына солар ойнаса деген өзіміздің ойымыз бар. 99-дан бастап 2003-ке дейін балалар, мына осы Алматы облысы бойынша республика асып жүрген балалар бар. Вот сонда балалар бар ойнап жүрген енді. Енді оларға тек қана Құдай дене саулық берсін. Футболшылардың көпшілігі болашақта кәсіпқой ойыншы болып, Премьер Лига командаларының қатарында доп тебуді армандайды. Әсіресе жергілікті жетісу клубының жейдесін кисем деген өрендер жетерлік. Олар облыстық жарысқа жақсы дайындықпен келгендіктерін көрсетті. Айғыдопшылар сайысы айналмалы жүйеде өтеді. Ойын уақытының әрбір бөлімі 35 минуттан тұрады. Мен мақсатым үздік ойыншы бол, жетісу командасында ойнаймын. Ол үшін өзімді күнде дайындап, күнде тренировкаларда, тренировкалардан қалмай жүру керек. Бұған дейін Алматы облысының әр жастағы үш құрамасы ел біріншілігіне қатысты. Бірі Қазақстан чемпионы атанса, екеуі алғашқы төрттіктен көрінді. Мамандар мына саңлақтардан да жақсы нәтиже күтеді. Жарқын Нұрланұлы, Ержан Дүйсен, жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Аман сау болыңыздар.